Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қамқоршылық кеңесі, қоғаммен тығыз байланыста жұмыс істейтін алқалық басқару нысаны, өзі және өз елі үшін әлемдік жауапкершілікті сезінетін ұрпақ тәрбиелеуде құрылған топтың мақсаты зияткерлік мектептің стратегиялық бағыттары мен міндеттерін анықтау және жүзеге асыруға атсалысу, сапалы білім беруге қолайлы жағдай жасау, мектептің жобалары мен іс тәжірибелерін ұйымдастыруға ықпал ету. Кеңес отырысы оның төрағасы немесе зияткерлік мектеп директорының ұйғарымымен шақырылады. Кеңес отырыстарын қамқоршылық кеңесінің төрағасы басқарады. Жылына 3 рет өткізілетін кеңес отырысында мектептің басшылыққа алатын құжаттарын тәжірибеге енгізу, стратегиялық мақсаттарды жүзеге асыру жолдары талқыланады. Кеңес құрамына Назарбаев зияткерлік мектептері, дербес білім беру ұйымы мен зияткерлік мектептердің өкілдері, жергілікті билік органдары мен қоғамдық ұйымдар, қорлар мен ассоциациялар, зияткерлік мектеп оқушыларының ата-аналары және басқа да тұлғалар тағайындалады. Зияткерлік мектептің қамқоршылық кеңесі өз қызметін Қазақстан Республикасының заңдары мен Конституциясының, Президенттің Қазақстан Республикасы үкіметтің актілері, сондай-ақ өзге де нормативтік құқықтық актілер және Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының нормативтік актілері және жарғысы негізінде жүзеге асырады. Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қамқоршылық кеңесі оқушылардың ғылыми зерттеушілік бағытта дамуына, бұқаралық спорт, мәдени демалыс іс-шараларын ұйымдастыруда, мекемелермен байланысты нығайтуда, бірлескен жобаларды жүзеге асыруда көмек көрсетіп келеді. Қамқоршылық кеңес мүшелері әр оқу жылының аяғында атқарылған жұмыстар барысы бойынша есеп береді.